Психоневрологиялық диспансерде есепте тұрған науқас балғындардың атаналары мемлекетке наразы. Себебі олар 2016 жылға дейін жылына бір рет шипажайларға жолдам алып келсе, соңғы 2 жылда ол женілдіктен қағылған. Онсызда тағдыр тауқыметін тартқан балалардың енді бұл мүмкіндіктен айырылуын атаналар қауымы қоғамнан шеттету деп санайды. Мәселенің мән-жайына тілшіміз Раушан Сайлауқызы үңіліп көрді. Мүмкіндігі шектеулі десе, мүсіркей қарайтынымыз бар, бірақ олар кемтар болса да, өмірге құштар, көңілдері жасық болса да, бойында танылмаған таланты бар. Сол дарынын дамытып, жанына дәру сыйлау үшін қоғамнан көп дүние қажет емес, бар болғаны мейірім махаббатымызды төгіп, ортамыздан оқшауламасақ болғаны. Ала ғой Нұрәлі. Бұл Бекдос Нұрәлі жасын шүке таяды, даун синдроммен науқастанады. Аяғын жуырда басса да, қалыпты өмірге бейімделуі екі талай. Бұл балдарда кәдімгі ерекше балдар ғой, ешқандай қауіпі жоқ жан жаққа, ешқандай қауіп төндірмейді. Бұл балдарда кәдімгі балдар сияқты демалғысы келеді. Балдарды жылына бір рет болса да осындай сипажайға жіберулеріңізді сұраймыз. Бекдос сияқты психодиспансерлік тіркеуге алынып, церебральды паралич, аутизм, даун ауруларымен науқастанатын елімізде 21 мыңнан астам бала бар. Мұнда ерекше балғындарға ерекше күтім керек, өйткені иммунитеті төмен жиі науқастанады. Ал өздігінен таза ауа табиғат аясында шипалы ем қабылдау үшін қыруар қаржы қажет. Ол жерде дені сау балдардың ортасында жүрді менің қызым, Папиров. Ол бар жағынан оларға құсап жүреуді, ойнауды, күлуді, барлық жағынан үйренді. Атаналар тарапы бұл мәселені көтеріп, денсаулық сақтау, еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігіне бірнеше мәрте хат жазғанмен дұрыс жауап ала алмаған. Сөйтсе, ең ауыр диагнозбен тіркелген балаларға ғана шектеу қойылуы тиіс еді. Алайда 2016 жылы өзгерген заңда жекелей жіктемеген жалпылай жазылып кеткен. Мамандар осыны сылтауратып, 2 жылдан бері еш негізсіз жолдама беруді тоқтатқан. Тіпті кейбірі олардың ортаға қауіп төндіретінін алға тартқан. Олқылықты енді ғана аңғарған мінбердегілер биыл заңға қайтадан түзету енгізбек. Ол тізбеде 156 пункті бар. Осы тармақтың бірінші, екінші, үшінші тармақшаларында атап өтілген қарсы көрсетілімдер жоқ науқастар жолданылады. Оларға бірінші және екінші динамикалық психиатриялық бақылау топтарына және де өзінше қимыл қозғалыс жасауға және өзіне өзі қызмет көрсете алмайтын қабілетсіз, тұрақты, арнайы күтімді қажет ететін науқастар кіреді. Осылайша биыл тамыз айынан бастап шипажайға жолдама қайта берілетін болды. Демек, бұл жеңілдік Бекдос сияқты мыңдаған балғының дертіне дәру жанына шипа болып қана қоймай, ортаға бейімделіп, қоғамнан өз орнын табуына ықпалын тигізер бәлкім. Раушан Сайлауқызы, Бахтияр Омар, Қуаныш Әбуов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.